Саламатсыздар ма, балалар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы Міржақып Дулатовтың «Бақытсыз Жамал» романы. Алтыншы сабақ. Автор көзқарасы. Оқу мақсатымыз. Көркем шығармалардан алынған үзінділерді өз көзқарасын дәлелдеу үшін орынды қолдану. Бағалау критерийлері. Әдеби шығармаларының үзінділерін талдай алады. Дескрипторы. Шығарманың бөлімдеріне тақырып қоя алады, сюжеттік желісін анықтайды, өзіндік көзқарас тұрғысынан романның прологы мен эпилогын жазады. Миға шабуыл, сұрақтар көшкіні әдісі бойынша. Балалар, алдыңғы сабаққа арналған тапсырма, романнан үзіндіні алып, кейіпкерлерге мінездеме. Жағдаяттық сұрақ. Роман кейіпкерлерінің көңіл күйін көрсету. Үшінші сұрақ – басты кейіпкердің назы. Бақытсыз Жамал – әйел теңсіздігінің шынайы көрінісі. Автордың романда айтқысы келгені, негізгі ойы – қазақ өміріндегі ең бір әлеуметтік мәні зор мәселе әйел теңсіздігі болатын. 20-шы ғасыр басындағы қазақ қыздарының теңдікке ұмтылуының әдебиетіміздегі маңдай алды тақырып болып табылуы тек қана әйел тағдыры емес. Рухани теңдікке, бостандыққа ұмтылған қазақ ұлтының күрескерлік болмысын танытумен тығыз байланысты. Осы тұрғыдан алғанда Бақытсыз Жамал азаттық идеясын басты ұстанымға айналдырған роман болып табылады. Бақытсыз Жамал романының маңыздылығы неде? Қазақтың алғашқы романында Жамал тағдыры жалаң алынбай қазақ өмірінің сан қырлы әлеуметтік мәселелерімен көмкеріле, сабақтастырыла суреттелген. Романда өз тұсындағы реалистік өмір шындығы молынан көрініс тауып, рухы биік, бостандық сүйгіш жандар бейнесі сомдалған. Өз мезгілінің күрделі әлеуметтік қоғамдық мәселесін көтерген, махаббат бостандығын жыр еткен, жанрлық тұрғыдан қазақ әдебиеті үшін жаңалық болған Бақытсыз Жамал прозалық туындысының ұлттық рухани тарихында терең із қалдырды. Бақытсыз Жамал романының қысқаша мазмұны. Өмір тағдыры романға тірек болған. Жамал көптің бірі емес, қазақ қыздарының басындағы қайғылы халын ұғына білген. Өз тағдырына араша түсуге дайындығы мол, санасы жетілген қазақ қызы. 20-шы ғасыр басында аз болса да мұндай сауатты қыздарды ел ішінде болғандығы өмір шындығы. Әке шешесінің көзінің ағы мен қарасындай жалғыз қыз жасынан еркіндіктің дәмін татып өсті. Оның кейінгі өз бостандығы жолындағы күреске ұмтылуының және оған батылының баруының өзі бір сырға толы. Мәселе кейіпкердің сауаттылығында ғана емес, автордың кейіпкер табиғатына еркіндік рухын тәрбие негізі арқылы құюында. Теңдікке деген жүректегі бұлқыныс қыз санасының бірте-бірте өсуімен жетіле түседі. Автор бұл өзгеріс өсулерді Жамалдың ішкі жан дүниесін, мінез құлқын ашатын психологиялық иірімдер арқылы емес, жанама мінездеулер арқылы беріп отырады. Жамалдың зейінділігі, тез хаттануы, оқымаған кітабы қалмауы, өлең жазуға талпынуы кейде автор арқылы, кейде сырт адамдардың сөздері арқылы айтылып та аталып та отырады. Яғни оқырман Жамалды үнемі өсу үстінде көреді. Оның айналасында қоршаған қосалқы кейіпкерлер, әкесі жуасы Сәрсенбай, шешесі нәзік жанды ақылды Шолпан, айттырған күйеуі Таз Жұман, дала шоншары қатыгез Байжан, сүйген жігіті Ғали. Романдағы Жамал мен Ғали екеуінің елге сүйгімді бір-біріне тең тұтып сүйіп қосылмақ болған жандар. Жамалды алып қашқан Ғали қаладағы саудагер татар қайырымды Патихолланы паналайды. Кенеттен ауырып өледі. Ашығын жоғалтқан панасыз қалған Жамал айналып келіп айттыруға күйеуінің азабына түседі. Мың сан азап тартып еріксіз қосылған күйеуінен деп көрген Жамал берік шешімге келіп қыстың боранды күні қашып шығады. Езгіден өткен өмірден көрі не еркіндікке жетуді, не өлімді жөн көреді.
қалың боранда адасып, қарлы далада үсіп өледі. Романға арқау болған оқиғалар желісі міне осындай. Қысқаша балалар, романның мазмұны осылай болады. Енді балалар, тапсырмалары орындайық. Бірінші тапсырма галерея әдісі бойынша. Берілген зерттеу сұрақтарына жауап беру арқылы галереяны толықтыруымыз керек. Ақынның шығармасына негізгі арқау болған тақырып не? Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ. Автор өзі көтерген мәселені қаншалықты аша білді? Үшінші сұрақ. Автордың айтар ойы не? Міне балалар, осы сұрақтарға біз жауап береміз. Екінші тапсырма. Шығарманың композициялық құрылысына талдау. Біз балалар, шығарманы толығымен оқып шықтық. Енді шығарманың композициялық құрылысына қарай талдауын жасап көрейік. Шығарманың басталуы, екінші шығарманың дамуы, келесі шығарманың байланысы, төртінші шығарманың шиленісуі, бесінші шығарманың шарықтау шегі, алтыншы шығарманың шешімі. Міне осылай балалар сатылы түрде біз шығарманы талдаймыз. Үшінші тапсырма. Сыйқырлы ұяшық әдісі арқылы кез келген ұяшықты таңдап, берілген үш сұрақтың біреуіне жауап беріңіздер. Бұл жерде балалар махаббат, тарих, салт-дәстүр деп бөлінді. Өздерің кез келгенін таңдап, бұнда берілген сұрақтарға жауап бере аласыңдар. Мысалы, махаббат. Жамал мен Ғалидің таныстығы қалай басталды? Екеуінің махаббаты неліктен баянсыз болды? Үшінші, қазақ әдебиетінде махаббат тақырыбында қандай шығармаларды білесіңдер? Тек біреуін таңдайсыңдар. Келесі тарих. Сәрсенбайдың болыс сайлауына түсу себебі неде? Неліктен Жамал мен Ғали әділетсіз қоғамның құрбандары? Бақытсыз Жамал романы қандай оқиғаларды сүреттеуден басталады? Енді осы оқиғадағы салт-дәстүрге байланысты да сұрақтар бар. Салт-дәстүрдің озығы мен тозығы дегенді қалай түсінесің? Романда қазақ халқының қандай салт-дәстүрлері көрініс тапқан? Қыз баланы малға, қалың малға сату ескіліктің салты ма? Дегендей сұрақтарға балалар жауап береміз. Енді балалар таңдау әдісі бойынша тағы бір мынадай қорытынды сұрақ бар. Берілген екі тапсырманың бірін таңдап орындаймыз. Егер автор болсаңыз, шығарманың прологы мен эпилогын қалай жазар едіңіз? Тірек сөздер берілген: махаббат, еркіндік, теңсіздік, адалдық, парыз, ескілік, жаңалық. Міне осы берілген тірек сөздерді қолданып, біз балалар эпилог пен прологты жеке-жеке жазып шығамыз. Кері байланыс инсерті кестесі бойынша білетінім, білгім келетіні, мен үшін жаңалық, алған әсерім. Балалар, осы кестені роман желісі бойынша толтырамыз. Алдыңғы сабақтар бойынша айтуларыңа болады білетінім, білгім келетіні, тағы не білгілерің келеді. Мен үшін жаңалық болды деп өздерің қандай жаңалық көре алдыңдар, соны жазасыздар. Алған әсерім, мысалға көңілгімен өз әсерлерімді жеткізуге болады балалар. Балалар, енді үзіндіні оқып, бақытсыз Жамал романының эпилогын жазамыз. Жамалдың бармақшы болып ойлағаны қаладағы Фатихолла бай еді. Әйтеуір онда жетсем, біреудің самаурынын қайнатып, қызметін қылсам да қор болып, халық көзіне көрінбес едім деп, осылай ойлап жүргенде күн де батып, түн болып, ел де жатты. Жамалдың бұл ойлағанына қарай, осы түні Байжанның ерттеулі аты таң асып тұрған еді. Жылырақ киімін киініп, ептеп шығып, Жамал әлгі атқа мініп, үлкен жолмен құтқардың ба Құдай деп жөнелді. Мінекей,
Топ стикерлері оқушылардың жұмысын сабақтың басында өздері бірлесе жасаған бағалау критерийлеріне сай бағалайды. Назарларыңызға рахмет.